Алматы субұрқақтар қаласы деген теңеуге әбден лайық. Бүгінгі таңда шахар аумағында 125-ден астам фонтан және фонтан ансамблі бар. Олардың жартысынан астамы коммуналдық меншікте болса, қалғандары жекелеген компанияларға тиесілі. Жыл санап субұрқақтардың саны да артып келеді. Бұл фонтан шығыс күнтізбесі деп аталады. Жоба сонау 1979 жылы қолға алынған. Қола мүсіндер Алматы электромеханикалық заводында құйылған. Қазақтың жыл санау жүйесіне енген 12 аң күнді жағалай орналасқан. 25 мамырда Алматы қаласында фонтандар күні аталып өтеді. Дәл осы күні қаладағы барлық субұрқақтар іске қосылып, қоңыр күзге дейін жұмыс істейді. Мы с братом, я со своим родным, мы любили. Аға мекеуіміз Әуезов театрының алдындағы фонтанда көп ойнайтын едік. Суға сүңгіп, құбырлардың арасында шомылатын біз. Ол алаңсыз күндер еді ғой. Қазір ойлап қарасам, қорқынышты. Өзіміз есейдік. Бүгінде балаларды фонтанға жиі әкеліп тұрамын. Мынандай ыстықта өте адамдарға пайдасы өте керемет. Және өтіп баратқанда шомылып та жатады, соларға түсіп, ойнап та, қызықталып та жатады. Және де шеттен, сырттан келген адамдарға да өте бір ерекше әсер береді деп ойлаймын. Аружан Ақтөбеден Алматыға арман қуып келген жастардың бірі. Бойжеткен болашақта режиссер болғысы келеді. Алып шахар заңғар биік тауларымен және соңғы үлгідегі фонтандармен баурап алғанын айтады. Алматы ол өте көрікті қала. Сонымен қатар фонтандар өте көп. Соның ішіндегі мен осы фонтанды өте жақсы көремін, себебі онда жүруге болады, ойнауға болады. Алматылықтар үшін ерекше орынның бірі Аққу фонтаны. Бұл жерде кезінде шынында да аққулар жүзген. Бірнеше жыл бұрын құбырлар жүргізіліп, субұрқақ қайта қалпына келтірілді. Ел арасында бұл махаббат фонтаны деп аталады. Неке құрған жастар, жұптасқан қолдарымыз жазылмасын деген ырыммен осы жерге келіп, мынандай құлыптарды ырымдап тағады. Күннен күнге құлпылардың көбейіп келе жатқанын айта кеткен жөн. Мысалға Ерлан мен Айнұрдың құлпы міне жазуы көмескіленіп өше бастапты. Ал мынау Олжас пен Айжан таққан құлпы екен. Екі жас 2012 жылы шаңырақ көтерген екен. Содан бері балалы шағалы болып, еліміздің үлгілі отбасына айналғанына кәміл сенімдіміз. Соңғы жылдар Алматыда дәстүрлі бассейнді фонтандармен қатар құрғақ субұрқақтар көптеп іске қосылуда. Түрлі түсті шамдармен көмкерілген заманауи фонтандар әсіресе кешкі уақытта қаланың ажарын аша түседі. Ұлан Нарынбек, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматыдан.